Почему для них карантина нету? Равиндерге вирус шықпай ма? Алматыда еврейлер қауымдастығы карантин талаптарын сақтамай бас біріктіріп жиын өткізген, тіпті маскасыз фотосессия рәсімінде жүргізіпті. Кім оларды тексерді, қанша айыппұл салынды? Сәлем бердік баршаңызға. Атамекен бизнес арнасының басты жаңалықтарымен студияда Әсел Акбарова. Бүгін көретіндеріңіз. Қаржы пирамидаларына көзсіз сеніп салып, қайтара алмаған халық ақшасы 21 миллиард теңгеден асқан. Мұндағы кінарат кімнен? Аңқау елге арамза молда болып жүргендер нақты қандай ұйым? Қазақстан тұтас қызыл аймақта тұр. Сақтанбасақ, енді сценарий қалай құбылуы мүмкін? Тәуліктік инфекцияны жұқтыру неге күннен күнге азаюдың орнына өршіп рекорд орнатып келеді? Үкімет қайда қарап отыр дегендерге ведомствоаралық комиссия жауап бере ме? Экс-әкім, шенеунік, жұмыссыз азаматтар. Сонымен Қазақстан тарихындағы тұңғыш ауыл әкімдерін сайлау науқаны қалай өтті? Халыққа жақын әкім шынында да сайланды ма? Елдегі эпидахуалдың оңалар түрі көрінбейді. Жағдай күннен күнге ушығып барады. Сол себепті бүгінен бастап 5 қалада карантин күшейтілді. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Атырау және Қарағандыда жаңа шектеулер енгізілді. Қағидалар турасында Атамекен бизнес арнасының тілшілері тікелей эфирде баяндап бермек. Осы материал әзірлен үстінде, оған міндетті түрде алдағы уақытта тоқталатын боламыз. Мұндай қатаң шараларды қабылдауға науқастардың күн санап көбеуі себеп. Ресми дерек бойынша кеше кесел тағы 7573 адамды расталды. Тәуліктік антикөшбасшылар тізімі өзгерсіз. Алматы 1540 науқаспен бірінші орында, ізінала Елорда келеді. Бас қалада 1489 жағдай. Қарағанды облысында 901 адам індет жұқтырған. Шымкентте 650, Ақмола облысында 268, Ақтөбе облысында 238 науқас тіркелді. Қалған өңірлердегі көрсеткіш экранда көрсетілген, ал эпидахуалды бағалау матрицасының сары және жасыл аймақтарында бірде-бір өңір қалмады. Елдегі 14 облыс пен 3 мегаполис тұтас қызыл аймақта. Қазір бізбен елордалық әріптесім Саят Ермек байланысқа шығып тұр. Сонымен Саят, мегаполистердегі жағдай қалай? Я Әсел, рахмет. Нұр-Сұлтаннан бастайын. Бас қалада сенбі жексенбі күндері қоғамдық көлік түгелдей тоқтайды. Ашық жобасына қатысатын сауда ойын-сауық орталықтары мен сауда үйлері демалыстарда жабылады. Ал жұмыс күндері таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Ал қызмет көрсету саласының вакцина алмаған барлық еңбеккерлері қашықтан жұмыс істеуге көшуі тиіс. Тек екпе алғандар, вакцинаға қарсы көрсетілімі барлар мен соңғы 3 айда ковидпен ауырып шыққандар ғана жұмысқа келе алады. Шенділердің сөзінше қаладағы инфекциялық төсек орындар бүгінде 74%-ке толы. Бүгінгі таңда Елорда бойынша 16 стационар бойынша бізде 2903 науқас ем қабылдап жатыр. Оның 260-ы реанимация бөлімшесінде, 40 адам өкпені жасанды желдету аппаратында. Тек өткен тәулік бойынша біз 178 адам госпитализацияға түсті. Ал емделіп үйге шығарылғандардың саны 105. Көріп отырғандай, госпитализацияға түскен, яғни стационарлық ем қабылдауға жатқан науқастардың саны көбірек. Ал қауіпті қою қызыл зонаға өткен Алматыда қоғамдық көлік жүре береді, тек облысаралық маршруттар ғана тоқтайды. Бас санитар Бекшиннің қаулысымен ашыққа қосылған қоғамдық тамақтану орындары залды тек жартылай толтырып, таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Тойханалардың қызметіне қатаң тыйым салынған. Ал демалыс күндері шаһар тыныштыққа батуы тиіс, тіпті ашыққа қатысатын нысандардың бәрі тарша болады. Шырайлы Шымкентке келер болсақ, 2 тамыздан бастап қалада сұлулық салондары, шаштараздар ашық жүйесіне тіркелген болса, таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін ашық болады. Сенбі жексенбіде мүлде жабылады. Медициналық орталықтар, стоматологиялар алдын ала жазылу бойынша қалыпты режимде жұмыс істей бермек. Қоғамдық көлік демалыс күндері жүрмейді.
негізі 3 мегаполистегі ахуал осындай, ал кеншілер қаласы Қарағандыда қандай қағидалар күшіне енді, он әріптесім Айман Сағаттай дәл қазір айтып бермек. Айман, кеш жарық, құлағымыз сізде. Рахмет, Саят. Қарағанды облысында бүгіннен бастап шектеулер күшейтілді. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес ашық жүйесіне қатыспайтын нысандардың қызметі толық тоқтатылды. Дегенмен жобаға қатысушылардың жұмысы 22:00-ге дейін ұзартылмақ. Карантин талаптарын сақтамағандар ескертусіз бір ай мерзімге жобадан шығып қалады. Осыны естіген азық-түлік дүкендері келушілерді қазір жаппай ашық қосымшасымен кіргізуде. Бірақ кейбір тұрғындарға бұл жайт түрпідей тиюде. Бірі жақтайды, ендігі бірі даттайды. Бір кетінді асақ. Мүмкін ол дұрыс шығар, өйткені қазір мынаны коронавирустың жаңағы жағдайына байланысты бұның бәрін усилитеткен жақсы болды. Өйткені көп нәрсе әлі белгісіз бізге. Конечно, дұрыс емес. Дұрыс емес. Ол ашықты жаңағы азық түлікке қолдануға ол дұрыс емес. Азық түлік это бірінші міндетте керек зат қой адамға, правильно? Шектеу шаралары күшейтілгенімен аймақтағы қоғамдық көліктегі жағдай көңіл көншітпейді. Мұнда жолаушыларды айтпағанда енді жүргізушілер мен кондукторлардың басым бөлігі бетперде кимейді. Ал ара қашықтықты сақтау мәселесі өз алдында бөлек мәселе. Еліміздің батыстағы Атырау өңіріндегі эпидахуал күрделене түсті. Оны аймақтағы әрдесім Динара Жоламанқызы тарқатса. Рахмет, Айман. Қазір Атырауда да жағдай мәз емес. Қаладағы инфекциялық стационарлар науқасқа лық толы. Ковид жұқтырғандар үшін дайындалған 3000-нан астам орынның жартысынан көбі қазір бос емес. Аты жаман індет тәулігіне 400-ден астам адамнан анықталуда. Қазір вирус жұқтырған 1600-ге жуық облыс тұрғыны стационарда емделіп жатыр. Оның 81-нің жағдайы мүшкіл, яғни жансақтау бөлімінде ем алуда. Тіпті облыстық ауруханада бос орынның жоқтығынан жағдайы орташа ауыр науқастар үйлерінен емделіп жатыр. Яғни ол дегеніміз 5000-ға жуық науқас. Бір айта кетерлігі, биыл өткен жылмен салыстырмалы түрде қарағанда аурушаңдық деңгейі жоғары. Тек шілде айының өзінде 10000-ға жуық тұрғыннан осы коронавирус анықталып отыр. Алдыңғы жылғы жаздағы бірінші толқынына қазіргі толқынның ерекшелігі, яғни 35-40 жастағыларда көптеп ауырады, сонымен қатар жүкті әйелдердің саны өте көп. Сонымен қатар балалар да түсіп жатыр біздер. Қазіргі таңда ауруханамыздың КВИ бөлімшелері де, жансақтау бөлімшелері де барлығы 100% толық. Қазір өңір локдаун енгізілген аймақ қатарына жатады. Сенбі, жексенбі күндері барлық қоғамдық тамақтану орындары мен сауда нүктелері, базарлар жабық. Алайда тұрғындар оны пысқырмай тұр. Той-тойлап, ас берулерін тоқтатар емес. Санитарлық дәрігерлер егер бұлай жалғаса берсе, карантиндік шараларды әлі де күшейтетіндерін айтуда. Әсел, біздің өңірдегі жағдай әзірге осындай. Рахмет, әріптестер, жиған ақпаратыңызбен бөліскендеріңіз үшін біз жалғастырайық. Шығыс Қазақстан облысында жалған вакцинация паспортын сатқан ақ халаттылар қолға түсті. Медициналық мекемеде жұмыс істейтін азаматтардың бірінің банк шотына 15000 теңгеден қаражат түсіп тұрған. Сол сәттен бастап күдікке ілінген. Кейін белгілі болғанда екі қызметкер жалған құжатты 10000 теңгеге бағалап, оны саудалап отырған. Күдіктілер осыған дейін 30-дан астам адамға құжат жасап бергендерін мойындады, алайда тәртіп сақшылары бұл көрсеткіш әлдеқайда көп болуы мүмкін екенін айтады. Медицина қызметкерлерінің заңсыз әрекеттері Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 385-ші бабы бойынша жалған құжаттарды қолдан жасау, дайындау немесе өткізу квалификацияланады. 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру түріндегі жаза көзделген. Жеңілдетілген алгоритм бойынша QR-код беру туралы бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысы шыққалы, Павлодарда кәсіпкерлердің белсенділігі артты. Тек екі күннің ішінде 795 бизнес өкілі ашық жобасына кіруге өтінім берген. QR-кодты алу тәртібі өзгергелі, кәсіпкерлер үшін жобаға кіру айтарлықтай жеңілдеді. Бұрын ашықты рәсімдеу үшін кемінде 9 күн кететін, қазір бұл процесс 2 тәулікте шешіледі. Бүгінде Кереку өңірінде 1809 бизнес субъектісі ашық қосымшасына көшкен.
Олардың 979-ы алғашқы 7 күнде тестілік режимде жұмыс істейді. Айта кету керек, жаңа қаулыға сәйкес бизнестің 100-ге жуық саласы шектеулерге қарамастан жұмыстарын жалғастыра береді. Пандемия басталғаннан бастап, бір жылдай бизнес субъекттері тоқтап, біраз зардап шекті. Сондықтан енді осы жоба өте жақсы нәтижесін көрсетті. Ашық жобасы жұмыс істегеннен бастап, бейіл көп кәсіпкерлер сол ашықтың арқасында жұмыстарын жасап, табыстауып, жұмыскерлеріне еңбек ақы төлеп отыр. Жаңа оқу жылы жақындап қалды. Биыл мектептердегі оқудың жайғандай болар екен. Тақырыпты шыны ерек командасы зерттеген екен. Кезекті әріптесім Нуриден Бидосовқа берсек. Армысыз әсел, я оқушылардың үйде отырып онлайн немесе мектепте партада отырып офлайн оқитыны айқындалмай тұр. Мектеп төңірегіндегі көңілкүй мәзіміз десеңізші. Шыны керекке назар аударайық, айтамын. Армысыздар көрермен, өткен жылы оқушыларымыз толығымен онлайн оқып шықты. Бұл әрине оқушыларға да, мұғалімдерге де, ата-аналарға да оңай тиген жоқ. Жылды халық әупіріммен аяқтап келесі оқу жылына үміт артты. Ал өз кезегінде білімнің сапасы түсіп кеткен ешкім теріске шығар алмас. Сыныптың ішінде оқығанға ештеңе жетпейді ғой. Бәсекелестікпен білімге талпыныста сыныпта ғана болуы мүмкін. Әр бала өз үйінде отырып, мұғалімнің тапсырмасын компьютермен алып, жауапты қашықтан ұзатқан жерде қайбір білім бола қойсын. Дәстүрлі ұжымдық оқудың кезінде оқушының дүние танымы мен ой өрісі өсет, әлеуметтік ортаға қалыптаса. Ата-аналардың жыл бойы баланы үйде ұстап отыруда өте қиын іс. Амал жоқ, өткен оқу жылында қоғамымызды осыған пандемия мәжбүр етті. Ал биылғы ахуал қандай болмағы өте өзекті. Тағда былтырғыдай онлайн оқу жалғаса береме, әлде дәстүрлі білім беру жүйесіне ораламыз ба? Бұл өте қиын сұрақ. Оның жауабы әзірге бұлыңғыр. Ал уақыт болса, қысып барады. Әне міне дегенше 42-те таяп қалды. Шыны керек, қазір ата-аналар не істерін білмей дал болып отыр. Балаларын мектепке даярлайма, әлде онлайн оқиды ғой деп бейғам жүре береме. Егер мектепке даярлайтын болса, оған әр отбасы жоспарлы түрде кірісулері керек болады. Балалардың киім-кешегі мен мектеп формасын, оқу құралдарын дайындау оңай шаруа емес, әрі ата-ана оның қаржы мәселесін шешуі де керек. Бір айға жетпес уақыт қана қалды. Ата-аналар не істеулері керек? Не жергілікті әкімдіктер, не білім және ғылым министрлігі әлі күнге нақтылап ештеңе айта алмай отыр. Тіпті елдің президентіне де бұл жағын кесіп айту оңайға түспес. Қоғамның мектептерді ашу не ашпау жайлы санасы сансырап, әрі-сәрі күй кешіп отырғанында рас. Өйткені індеттің тегеуіріне өткен жылғыдан артық болмаса кем түсіп жатқан жоқ. Індеттің таралу жөнінен барлық аймақ қызыл түске енген. Күн сайын азаматтар мыңдап ауруханаға тоғытылып жатыр. Мұндай жағдайда мектептерді ашу тәуекеліне баруда қиын ғой. Мектепті ашудың кілті еліміздің бас санитарлық дәрігерінің қолында. Ал бас санитарлық дәрігер әзірге мектепке қатысты ләммим демей отыр. Білім министрлігі мектептерді ашқысы келеді ақ. Алайда министрдің өзі бас болып бүкіл білім саласы бас санитарлық дәрігердің қаулысына кіріптар күйдеп отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев маусымда өткен ауыл әкімдерін сайлау мәселелері жөніндегі кеңесте биыл дәстүрлі форматта өтетін жаңа оқу жылына дайындық жұмыстарын қолға алу қажет екенін айтты. Президент университеттердің, мектептер мен бала бақшалардың инфрақұрылымдарының дайындығын, сонымен қатар оқытушылар мен тәрбиешілер штатының жасақталу деңгейін тексеруді тапсырған. Ал шілдеде өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы мектеп мәселесіне тағы да оралды.
Бұл жолы президент мектептерді дәстүрлі оқу форматына көшіруді тапсырды. Ізгі ниеттің ешбір кедергісіз жүзеге асқанына не жетсін? Мектептер қайта ашылып, оқушылар дәрісті дәстүрлі тәртіппен алса қанеки, алайда оған президенттің де білім және ғылым министрлігінің де шамасы келмеуі мүмкін. Індеттің таралуы бәсеңсімейтін болса, бас санитарлық дәрігер оған үзілді кесілді қарсылық білдірері анық. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов халыққа есеп беру кездесуінде мектептердің ашылуы санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты екенін қадап айтқан болатын. Ол өзімізге байланысты, егер халықтың басым көпшілігі вакцина салдырса, және барлық санитарлық талап пен шектеуді сақтаса, қыркүйектен бастап білім мекемелері ашылады деп ойлаймын деген еді министр мамыр айында. Сөз жоқ, оқушылар да, мұғалімдер де мектепті сағынды. Мектептің айналасы оқушыларға құжынап жататын кездерді ата-аналар да сағынды. Бүкіл халық пен оқушы жастар білім алудың дәстүрлі форматына оралғысы келеді. Президент пен білім және ғылым министрі мектептің бәрін ашып, дәстүрлі оқуды бастатып жібергілері келеді ау. Ал індетті не істейміз? Тәуекелге бару дұрыс бола ма? Қиын сұрақ. Оның шешімі пандемияның санитарлық ахуалына байланысты болып тұр. Әсел, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Нұредин. Біз жалғастырайық. Pfizer мен Moderna коронавирусқа қарсы вакциналарының бағасын көтерді. Фармацевтика компаниялары бұл әрекетті Еуроодақ үшін жасағандарын хабарлады. Британдық Financial Times газетінің хабарлауынша, енді Pfizer-дің бір дозасы 19,5 евро тұрады. Осы уақытқа дейін препараттың құны 15,5 евро болған. Осылайша неміс ағылшын вакцинасы бірден 25%-ға қымбаттаған. Ал Moderna препаратының бір дозасы 19-дан 21,5 евроға дейін көтерілді. Сынақтың үшінші кезеңі вакцинаның басқа векторлық препараттарға қарағанда тиімдірек екенін көрсеткен. Ол аздай AstraZeneca мен Johnson & Johnson-ның арзан вакциналарына қарағанда жанама әсерлердің пайда болу қаупі төменірек. Жалған құжаттармен мөр жасайтындардың саны бір жылда 9%-ға артқан. Оған қоса жыл басынан бері 1 миллион теңгеден астам жалған ақша айналымға енген. Осы қылмыс үшін 94 адам жауапқа тартылған. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше көбінесе 2000 және 5000 теңгелік купюралар қолдан жасалады. Ал жалған құжаттармен мөр жасаудан Шымкент қаласы көш басында тұр. Бір жылда 3-ші мегаполисте қылмыстың осы түрмен айналысатындар қатары 36,6%-ға көбейген. Екінші орынға Алматы қаласы жайғасқан. Антирейтингтегі үштікті 114 қылмыстық іспен Алматы облысы түйіндейді. Жалған құжат, марапат қағаздары мен мөр жасаған үшін 137 адам қамауға алынған. Арасында жасөспірімдер бар. Қазақстандықтар қаржы пирамидаларына 21 миллиард теңгеден астам ақша салған. Ал оңай табысқа кенелтемін деген құрғақ уәдеге алданатындардың қатары 50%-ға артқан. Алаяқтардың арбауына түскендердің ақшасы қайтарылды ма? Ал қаржы пирамидаларын жарнамалап жүрген жұлдыздар жауапкершілікке тартыла ма? Осы сұрақтарға жауапты студиямен тікелей байланыста тұрған әріптесім Маржан Жұмабай іздеп көрді. Маржан, сен байланыстасың. Сонымен алдамшы ұйымдарды сотқа бергендер бар ма? Кеш жарық, Әсел. Қаржы пирамидаларынан ақшасын өндіріп алғандар туралы мәліметті бас прокуратураның сайтынан таппадық. Сотқа жүгінгендері тек ұйымды жаптырып тастайды. Болғаны сол. Ал еліміз бойынша 19 мың адамды қаржы пирамидалары сан соқтырып кеткен. Ең көп адам алданған ірі қаржы пирамидаларын экраннан көріп тұрсыздар. Алайда қаржы нарығындағы алаяқтар жұмыс әдістерін 40 құбылта бастады. Мәселен, Қызылордада үй алып береміз деп кімдік қызметке ерлерінің атын жамылып, елдің ақшасын жымқырып жүргендер бар. Тұрғын үй инспекциясынан боламын деп, сізге екі бөлмелі үй шығып тұр, сіз үй алғалы тұрсыз деп. Шыны керек, мен сендім, өйткені олмаған өзінің ашық нөмірімен хабарласып тұрған соң сендім. Содан кейін ол менен бір шотқа 100 000 теңге ақша аударуымды өтінді.
қаржы пирамидаларынан зардап шеккендердің басым бөлігі Маңғыстау, Түркістан облыстарында және Шымкент пен Алматы қалаларында тіркелген. Ішкі істер министрлігінің өкілінің айтуынша, азаматтардың өздері оңай ақша туралы естігенде ақ пен қараны айыра алмай қалады. Қаржы пирамидалар бұл тез байып кету қалайтын және салымдардан көп кіріс табасыз деп уәде беретін агрессивті жарнамаларға қарсы тұра алмайтын біздің азаматтардың соқыр сенімділігінің нәтижесі. Бұл компаниялар перспективті бизнес, жоғарғы технологиялық компания, инновациялық жоба сияқты тартымды атаулар қояды. Олар өте тиімді жобаларға қор биржаларына немесе өндіріске ақша салуды ұсынады. Ал қаржы пирамидаларын жарыса жарнамалайтын танымал тұлғаларды жауапқа тарту мүмкін емес. Өйткені заңда мыңдаған адамның алаяқтардың арбауына түсуіне сеп болғандарға қатысты жаза қарастырылмаған. Если так называемые звезды, актеры... Егер танымал тұлғалар, әнші актерлар жарнамалайтын ұйымның қаржы пирамидасы екенін алдын ала біліп тұрып жарнамаласа ғана жауапқа тартылады. Алайда оны тек тергеу арқылы өздері мойындаса ғана анықтауға болады. Заң бойынша қаржы пирамидаларын жарнамалаған үшін тек ресми бақ қана жауапқа тартылады. Оның өзінде жұмысы уақытша шектеледі. Мамандардың айтуынша, Қазақстан қаржы пирамидаларының дамуы үшін ең қолайлы елдердің бірі. Өйткені бізде олар жайлы мәліметтер тым жұтаң. Құқық қорғау органдары мұндай ұйымдардың басшылары мен ұйымдастырушыларын халықты сазға отырғызып кеткенде ғана іздей бастайды. Ал көрші Ресейде қаржы пирамидаларының тізімі мен олар туралы барлық мәліметті үкіметтің сайтынан табуға болады. Әсел, әзірге менің айтарым осы, сөз өзіңізде. Рахмет, Маржан. Осы тақырыпқа қатысты Skype арқылы қосылып отырған қонағымызға сұрақтарымыз бар. Таныстырып өтейін, экономист Ғалымжан Керімбек Ескенұлы. Қайырлы кеш, Ғалымжан мырза, естіліп тұр ма? Қайырлы кеш. Иә, естіліп тұр. Айтыңызшы, осы қазақстандықтар қаржы пирамидаларына 21 миллиардтан аса ақшасын салыпты деген мәліметті жаңа естідік. Қаншама адам сан соқтырып қалса да, неге біздің азаматтар сол қаржы пирамидаларына жем болады? Бұл қаржылық сауатсыздық па, әлде оңай олжаға құмарлық па? Енді Әсел ханым, жаңа бұл өте бүгінгі бір өзекті тақырыпты көтеріп отырсыздар. Бұл біріншіден қазіргі кездегі мынау біздің алаяқ азаматтар біздің елімізде болып жатқан мынау дағдарысты, қазіргі мынау карантиндік шараларды бір тиімді пайдаланып отыр да, осы арқылы азаматтарды мынау бұл жерде ең басты нәрсе мынау таныстар арқылы ғой. Мысалы бұл жерде көп нәрсе жасалатыны, мысалға бұл жерде жаңа айтып отырмыз, белгілі бір азаматтар тартады, мысалы мәселен мені тартады. Мен барамын, маған мысалы 100 мың салсам, ол 100 мың мысалы келесі айда 200 мың теңге болып қайтады. Әрине мен сонда енді ақша алғаннан кейін мен істеймін, мен өзімнің жақын туыстарымды, достарымды, әріптестерімді шақыра бастаймын. Міне осылай мынау қаржылық пирамида орын алып кетеді. Жалпы мынау журналист Маржан ханым өте жақсы айтып отыр, негізінде мынау дамыған мемлекеттерде бұл сала әлі күнге дейін бар, бұл қаржылық пирамида деген. Бірақ олардың барлығы да ол заңмен реттелген. Бізде реттеле ме? Сол бізде заңда реттелмеген. Жаңа айтып отырмыз, мынау көрші Ресейдің өзінде тізімдері мысалы сайтта тұр дейді. Бізде ондай мысалы ешқандай мынау қаржылық пирамиданың мысалы сайттар тізімде жоқ. Егер де мысалға мысалы мен сіздің танысыңызбын, мен сізді осындай бір компанияға осындай табыс табасыз деп шақырған кезде, сіз сол компания туралы мысалы өзіңізге жеткілікті ақпаратты менен бөлек сол сайт арқылы мысалы танысуыңызға болады. Көрдіңіз бе? Ал ондай нәрсе бізде жоқ. Сондықтан біздің осы бір қаржылық сауаттылығымызды біз алаяқ азаматтар бір тиімді пайдаланып кетіп отыр ғой. Осы қаржылық сауаттылығымызды қалай көтереміз? Баяғыда сол 90-шы жылдары есіңізде ме? Талай адамның аузы күйген еді ғой осы қаржылық пирамидаларға. Енді бұның бәріне осы күнге шейін әлі үйренбедік біз. Қалай сол сауаттылықты көтереміз? Бұл үшін енді осы сіздер осы ақпарат құралдары арқылы біз көбірек осы не жөнінде қаржылық пирамидалар жөнінде біз көбірек мысалы бейнефильмдер сонда нелер дайындауымыз керек, ақпараттар дайындауымыз керек. Азаматтардың мысалға жеңіл жолмен қазақ айтады ғой, батпан құйрық деген, ондай нәрсе болмайтынын біз ескертуіміз керек, оны айтуымыз керек. Енді мен байқаймын қазіргі кезде мына ақпарат құралдарында бұл өте аз мысалы қамтылып отыр. Осы жөнінде біз көбірек әлде де біз айтуымыз керек бұл тақырыптарды. Мысалы мынау күн мысалы аптасына бір мәрте, бір айына 2-3 мәрте мысалы осы эфирде мысалы осындай бағдарламаны беріп отыру керек. Әр бағдарламаны мысалы бүгін көрмеген азамат келесі жолы көріп отыруы мүмкін. Сосын жаңа айтып отырғанымыз мына
бұл ненің қаржылық пирамидалар жөнінде, мысалы жәнде толық ақпараттар болатын болса, оны мынау сол сайтқа, мынау бізде енді бұны ұлттық банкқа, мысалы үкімет пе оны қарайды ғой, соның сайттарына біз қарап салып отыруымыз керек. Насихат аз болып тұр дейсіз ғой, иә? Осы әрине, насихат аз болып тұр. Содан кейін мына енді одан кейінгі мәселе, қазіргі мына біздің енді мынау тығырыққа тіреліп жатқан жағдай ғой, қазіргі кезде мына жұмыссыздық көбейіп жатыр. Біз мынау адам өзі мынау психологиялық шаршап жүрген кезінде бір қалай өзін барып қалғанын білмей қалады. Бұның өзі де мысалға жаңа адамға қалай алданғанын білмейді дейсіз ғой. Осы қаржы пирамидасына салынған ақшаны жалпы қайтару мүмкін бе? Бұл енді ол компаниялардың несіне байланысты, бірақ енді байқайсыздар ма, негізінде жаңа айтып отырмыз, бұл дамыған мемлекеттерде бұл жүйе бар деп. Мысалға мен де мысалы осы қаржы пирамидасын ашатын болсам, ол адамның басында ашқан кезінде оның ниеті түзу болады ғой. Ол арам оймен ашпайды. Бұны мысалы осы жұмысты жүргізіп келе жатып, жолда мысалға оның алаяқ бір әріптестер пайда болуы мүмкін. Олар жайлап мысалы ақшаны жымқыру басталуы мүмкін. Көрдіңіздер ма? Сондықтан да мысалға берді азаматтарға жалпы айтатынымыз, егер де осындай мысалы жаңа дейді қаржылық пирамида жөнінде бір әңгіме болып жатса, шақырып жатқан кезде, олардың мысалы жаңа дейді мынау келісім шарттарын қарау керек. Мысалы жаңа соны біз келісім шартпен ал жаңа айтып отырмын, мына Маржан ханым өте айтып кетті, сотқа беріледі. Сот оны мысалы жаңа қызметін тоқтатып қояды. Көрдіңіз бе? Ал егер де мысалы сіз егер де сол сот арқылы жаңа сіздің қолыңызда құжат болатын болса, келісім шарт дейміз ғой, мына екі жақтың біріне қол қойылған, сонда сіз сол қаражатты өзіңізге өндіріп алуыңыз мүмкін. Ал енді көп жағдайда бізде ондай ешқандай құжат жоқ. Бәрін айтатын болсақ, бір жаңа ауызша сенім арқылы жасалады. Сөзге сенеді дейсіз ғой. Сөзге сенеді, иә. Сондықтан бұл егер де сол заңды түрде рәсімделген болса, ол қаражаттар қайтарылады. Ал егер де қайтарылмайтын болса, жаңа ешқандай құжат жоқ болатын болса, оған ол сома қайтарылмайды. Сондықтан осыған баса назар керек. Иә, ғалымжан мырза, бұл өте терең тақырып, эфиріміздің уақыты жетпейді, өкінішке қарай. Сондықтан да бізге сұхбат бергеніңіз үшін рахмет, сау болыңыз. Еске сала кетейін, бізбен байланысқа шыққан экономист ғалымжан Керімбек Ескенұлы. Біз жалғастырайық. Қазақстандағы тұңғыш әкімдер сайлауы сонымен қалай өтті? Әкім болып, халқына жақын болғандар тізімінде кімдер бар? Экшенділерден қайта жылы орынға отыруға дәмелі қаншауы болып шықты? Жалпы биылғы 730 ашық вакансияға таласып, 2582 кандидат додаға түскені белгілі. Сонымен кімнің бағы жанып, бабы шапты? Шын саяси дода болды ма? Сарапшылар мен әкімін өзі таңдаған халықтың пікірін тілшіміз Мейрамгүл Салқынбаева сюжетінде тарқатты. Төрт жылға сайланатын әкім қаралардың додасы еліміздің 14 өңіріндегі 730 елді мекенде өтті. Биыл партия атынан әкім болудан дәмелі азаматтарға қарағанда өзін өзі ұсынғандардың саны басымырақ. Сайлауға қатысу үшін барлығы 2582 адам өз кандидатурасын ұсынды. Оның 2300-ге жуығы қажетті тіркеуден өтті. 878 адам саяси партия атынан кандидат болды. Ал Нұр Отан партиясына мүше 65 өзін өзі ұсынған үміткер бақталаста жеңіске жетті. Өзін өзі ұсынған жеңімпаздардың көпшілігі сол ауылдардың бұрынғы әкімдері. Мысалы, Ақмола облысында Пятигорск ауылының әкімі болып, осы елді мекеннің басшысы Гүлсағат Шакирова сайланды. Ал Юрий Кащеев қайтадан Львовская ауылының әкімі болды. Қарағанды облысы Нұра ауданындағы Мұзбел ауылының халқы да әкімдерін ауыстырмай, бір ауыздан Ерболат Абаевқа дауыстарын берді. Кешегі таңда мен екінші мерзімге тағайындалдым. 2017 жылы сол жерде әкімдік қызметін атқарып, мінекей 4 жыл қызмет еттім. Әрине келген бетте проблемалар, мәселелер көп болды. Проблемалық мәселелер, оның бірінші ауызсу мәселесі, және де ұялы байланыс, интернет, және жол мәселелері. Ал сарапшылар кім сайланса да ауылдағы түйткілдердің бір жола шешілмейтініне сенімді, себебі ауыл әкімдері сайлану жолымен келетін лауазымды тұлғалар иерархиясындағы ең төменгі сатысында орналасқан, дейді Ахметжан Бейсенбаев. Ауыл әкімдерін сайлауға байланысты осы жерде әртүрлі негативті де позитивті де сұрақтар, пікірлер бола береді. Бірақ ауыл әкімдерін сайлау біздің ауылдағы проблеманы түбегейлі шешеді деп біз айту меніңше ертерек болады. Себебі ауыл әкімдерінің өзіне берілген территориядағы барлық әлеуметтік экономикалық немесе басқа да проблемалар шешу үшін олардың өздерінде бюджеті болу керек, өздерінің қаржылық функциялары болу керек.
Жалпы Қазақстан бойынша 730 әкім сайланды, тағы 45 басшы өкілет мерзімі аяқталғаннан кейін жыл соңына дейін тағайындалатын болады. Қалай болғанда да жаңа әкімдер 4 жыл ішінде ұсынған сайлау алды бағдарламасындағы міндеттердің барлығын орындауы тиіс. Ел тарихында алғашқы ауыл әкімдерін сайлауында жеңіске жеткендердің қатарында әкімдіктің бас маманынан бастап, дене шынықтыру мұғалімі тіпті әкімдіктің көлік жүргізушісіне дейін бар. Сондай-ақ додаға өз кандидатурасын саяси партияларда ұсынды. Олар туралы толығырақ әріптесім Арай Сүгірбайдың арнайы репортажынан көре аласыздар. Жаңалықтардан соң қалт жіберіп алмаңыздар. Мейрамгүл Салқынбаева, Азиз Сатиев, Атамекен Бизнес арнасы. Арал ауданының кәсіпкерлері несиелерін пайызымен қоса бір жылға тоқтатуды сұрайды. Осыған орай облыстық кәсіпкерлер палатасына 42 фермерден өтініш түскен. Шаруалардың айтуларынша, аштыққа байланысты биыл біразы малынан айырылған. Қолда бар төрт түліктің де күйі мәз емес. Ол аздай мал санын көбейтуді көздегендер несие шартына байланысты оларды сата алмайды. Салдарынан тығырыққа тірелген шаруалар банк қарыздарын өте алмауда. Сондықтан кәсіпкерлер палатасындағылар құзырлы органдарға ұсыныспен шыққан. Бұл мәселені біз облыс әкімшілігіне және ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылығына және түйткілді мәселелер реестріне осы проблеманы ұсындық. Тек қана несиені ғана шегеріп қоймай бір жылға, онымен қатар пайыз мөлшерлемелерінде шегеруді біз сұраймыз. Қай шаруашылық қанша алған біз оны біле алмаймыз. Бірақ ол аудан бойынша көп екенін білеміз. Біздің тек қана екі несие серіктестігінен алған ақпарат бойынша 152 миллион теңге екенін біліп отырмын. Оның өзі аз ақша емес. Халыққа төлеп отыруға. Ал Алматыда бірыңғай деректер базасы пайда болды. Жаңа жүйе мемлекеттік жекеменшік және академиялық ұйымдарға өзара ақпарат алмасуға мүмкіндік береді. Деректер базасына үлгіретінде Сингапурдың Citizen 360 моделі алынды. Сонымен бұл жүйе қашан іске қосылады және оның қоғамға қандай пайдасы бар? Бұл сұрақтардың жауабын алматылық әріптесім Жәния Әбдібек іздеп көрді. Пандемия қашықтан ақпарат алмасу процесінде кедергінің көптігін көрсетті. Мысалы, Алматыда басқармалар арасында ақпарат алмасу, оны өңдеу және біріктіру жүйесінде қиындық көп. Оның үстіне деректердің дені серіктес жекеменшік ұйымдардың қолында. Мәліметтерді жан-жақтан жинап, өңдеуге қосымша уақыт пен ресурс керек. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін қала билігі бірыңғай деректер базасын құрмақ. Единая система управления данными города. Бірыңғай деректер базасын іске қосудағы негізгі идея, оның көмегімен мемлекеттік органдардың, коммерциялық және академиялық ұйымдардың деперсонализацияланған деректермен алмасуын қамтамасыз ету. Сондай-ақ қала тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыру мен әлеуметтік ахуалды жақсарту ғана емес, жалпы Алматының инновациялық технологияларын дамыту. Деректер базасына үлгіретінде әлемдегі ең озық технологиялардың бірі Сингапурдың Citizen 360 моделі алынды. Айтпақшы, Алматы әкімдігі мен Сингапурдың Crimson Logic компаниясы меморандумға қол қойып, бірлескен жобаларды пысықтап алды. Аталған компанияның ақылды қалалар жобаларын іске асыруда 30 жылдық тәжірибесі бар. Сондай-ақ цифрландыру бойынша шешімдерді үнемі дамытып отырады. Енді Алматының цифрландыру басқармасы Сингапурдың жолымен жүріп, озық модельдерін қаламызға енгізетін болады. At that time we didn't have the name MyInfo. Біздің елдің деректер базасы 40 жыл бұрын құрылды. Ол кезде бір азаматтардың таза деректерін жинаудан бастадық. Яғни оның аты жөні, сәйкестендіру нөмірі, қан тобы, жынысы, мекен жайы, телефон нөмірін тіркедік. Біз бұл деректерді қазір проактивті қызметтерге, келесі интеграциялық процестерде қолданып жүрміз. Біз 19 елде жұмыс істейміз. Биыл Қазақстанда өкілдік ашамыз. Біздің жұмысымыздың бір бағыты цифрлық қалалар мен цифрлық үкімет. Айта кету керек, Алматыдағы цифрландыру жобалары еліміздегі бірегей әрі жаңашыл әдістер. Жаңа жүйе тек қала тұрғындарының өмірін ғана емес, бизнес процестерді де жеңілдетеді. Бір ғана мысал, бұған дейін бірыңғай деректер базасына Алматы тұрғындарының базасы мен коммуналдық қызметтерді жеткізушілер қоры пилоттық режимде біріктірілді. Нәтижесінде кейбір аудандарда коммуналдық қызметтерді қолданушылар саны тіркелген жеке шоттардан көп болып шықты. Алматының бірыңғай базасы биыл толықтай іске қосылады. Жәния Әбдібек, Нұрбол Сазабеков, Атамекен Бизнес арнасы, Алматыдан. Атамекен Бизнес арнасының басты жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде кездескенше бәріміз аман есен болайық.